Армыз қадырменді көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Эфир тізгінде Нұржан Қасаболатов. Деректерге сүйенсек, 1991 жылдан 2024 жылдың 1 қаңтарына дейін шетелден Қазақстанға 1 128 000 қазақ оралған. Елге көшіп келген қандастардың бейімделуіне, жәрдемдесуіне қандай жағдай жасалып жатыр? Бүгінде ол азаматтарға азаматтық алу құжат рәсімдеу қаншалықты қолжетімді? Бүгіннің бүгінгі тақырыбы осындай. Студиямызға арнайы келген қонағымызды таныстырып өтейін. Жетісу облысы демеу бағыт қоғамдық бірлестігінің төрайымы Ұлжан Тоқтарбек. Қош келдіңіз. Ұлжан ханым, жалпы қазір қандастарымыздың елге көшіп келу жағы қалай болып жатыр? Азаматтардың саны артып келе ме, әлде бұрындармен салыстырғанда азайған ба? Қазіргі таңда осы қандастардың елімізге көшіп келу жағдайы жалпы дерліктей емес бұрынғыдай. Осы 2017 жылы жаңағы ауру басталғаннан бері қандастар негізінен азайып кетті деуге болады. Бұрынғы уақытта жаңағы көптеген көшіп келген. 2017 жылдан кейін кішкене қандастардың елге көшіп келуі азайды. Қазіргі таңда тіптен азайып кетті деуге болады. 2017 жылға дейін дейсіз бе? Иә, 2017 жылға дейін жаңа көптеген қандастар келіп болды. Ал 2017 жылдан кейін жаңа ауру басталып Қытаймен жаңа шекара жабылғаннан кейін, індеттің, ковидтің салдарынан қауырт жаңа қандастардың елге келуі төмендеп кетті деуге болады. Қазірше осы былтырғы 2023 жылдары былтырдан бері 2023 жылы бізде елімізге 722 қандас келген. Олар 722 адам азаматтық алды. Бұның ішінде 585 адам Жетісу облысы бойынша. Бұның ішінде 585-і қандас. Ал осы 2024 жылға келетін болсақ, осы 2024 жылы 2-ші айда 74 адам Қазақстан Республикасының азаматтығын алған. Бұның ішінде 61 қандас. Түсінікті. Елімізге көбіне қай жақтардан қоныс аударып жатыр? Елімізге көбіне жаңағы қазіргі бірінші очередьте тұрғаны Өзбекстан. Екінші жаңа Моңғолиядан көп келіп жатыр қандастарымыз, енді үшінші Қытайдан. Түсінікті. Қазір Өзбекстаннан да өзіміздің қандасы, кәдімгі қазақ бауырларымыз. Кәдімгі қазақ бауырластарымыз өзіміздің. Енді қандастарымыздың азаматтық алу жағында қандай да бір кедергілер жоқ па? Қазіргі таңда осы азаматтық алуға көптеген кедергілер болып отыр. Біріншіден осы Қытайдан келген қандастардың жаңағы балаларының туу туралы куәлігі и жаңағы отбасындағы неке куәлігі. Осыны Қытайдан барып растап келу жолға қойылды осы жақыннан бері. Осы кедергілер халықты тығырыққа тіреп тұрды. Бізде қандастарымыз көптеген қандастарымыз сандалып жүр қазір. Ал енді кейбір қандастарымыз жаңағы қалтасы көтеретін экономикалық жағдайы бар қандастарымыз жаңағы артына қайтып бара алатын кісілер барып оны растатып келіп жатыр. Ал енді кейбір қандастарымыз жаңағы экономикалық жағдайы төмен осы елімізге әрең оралған. Ал енді кейбіреулер келгеннен кейін қайтадан артына қайта алмайтын кісілер бар. Мысалы белгілі бір себептермен енді оны мен нақтылы білмеймін ғой, белгілі бір себептермен қайта біз Қытай еліне қайта алмаймыз деп осындай кісілерге бұл жағдай жаңағы өте қиын болып тұр. Енді осы жаңағы бір отбасындағы туу туралы куәлік пен неке куәлікті расталмаған жағдайда онда бізде азаматтық ала алмайды. Осыған жаңағы енді құзыретті органдардың кішкене жеңілдікпен жеңілдетілген тәртіппен қараса деп жаңағы халықтың ұсынысы бар. Жалпы сонда Қазақстанға келгеннен кейін туу туралы куәлікті алып еді. Оны қайтадан Қытай еліне барып, мен азаматтығын алып жатырмын деген сол жақтан біріне алып келу керек қой сонда. Сол және туу туралы куәлік пен неке куәлікті сол Қытай елі және осы туу туралы куәлік пен неке куәлік рас деген расталған, яғни және апостиль жасап беру керек қой. Түсінікті. Енді әлеу желі беттерінде қоғам белсенділері халықтың көш-қон туралы жаңағы заңның 20-ші бап 5-ші тармағына өз наразылықтарын білдіріп жатыр. Бұл туралы естуіңіз бар ма, осы бап туралы? Естуім бар. Енді қоғам белсенділері болғанда енді әр қала, әр аудандарда, әр облыстарда енді қоғам белсенділері жаңағы осы жаңағы растау жұмыстарына атсалысып қазір енді өздерінің жаңағы интернет желілерімен болсын жаңағы өздерінің тіке жоғары жаққа ұсыныстары болсын барлығын жеткізіп жатыр. Бірақ әлі үкімет тарапынан бұған ешқандай бір жауап жоқ қазірге дейін. Түсінікті. Кімдерге азаматтық берілмейді жалпы? Кімдерге азаматтық берілмейді деген уақытта жаңағы енді қазақ ұлтынан басқа ұлттарға азаматтық берілмейді негізінен оларда. Енді ұлты қазақ
бауырларымызға ол азаматтық беріледі. Бірақ жаңағы құжаттар толық болған жағдайда. Толық құжатпен қамтылған жағдайда ғана азаматтық беріледі. Ал бұл жағынан да растап келу жағы бойынша басқа елдерге де қатысы бар ма? Мысалы, жаңағы Өзбекстанда. Ол басқа елдерде жаңағы Өзбекстанда, Моңғолияда, ол мемлекеттерде бұрыннан бар. Оны олар тіке растап береді. Ал енді біздің Қытай елінен алып айтқан уақытта, ол жаңағы бізде мысалы қазіргі уақытта 20 жылдың алдында келіп алған азаматтар бар. 15 жылдың алдында келіп алған азаматтар бар. Біз келіп Қазақстан Республикасының азаматтығын алғаннан кейін қайтып кейінгі Қытай еліндегі азаматтығымызды өшіреміз. Өйткені екі мемлекеттің азаматтығын жүруге болмайды ғой. Сол себепті жаңағы Қытай еліндегі азаматтықты өшіргеннен кейін қазіргі таңда міне халықты қинап отырған осы мәселе. Ал барғаннан кейін ол жердегі ана тіркеуден біз өшіп қалғаннан кейін бізге ешқандай Қытай ақпарат бермейді. Түсінікті. Атамекеніне оралған азаматтар азаматтық алу үшін алдымен не істеу керек? Қайда тіркелу керек? Азаматтық алу үшін жаңа бұрынғы кездері былай болған. Келген азаматтар алдымен паспорты, жеке бас куәлігі міне осыларды аудартады. Аудармасын нотариалды түрде нотариустан өткізгеннен кейін біз ол кісілерді соңға жібереміз. Соңынан бірінші очередь бұл кісілер ин номер алады. Ал ин номерін алып болғаннан кейін ары қарай жаңағы азаматтыққа қабылдайтындарды азаматтыққа ықтияр хатқа өткізетіндер ықтияр хатқа құжаттарын, анкеталарын толтырып барлығын дайындап береміз қолдарына. Енді жаңағы азаматтық алу барысында бізде қандас куәлігі. Қандас куәлігі болмаса бізде азаматтық берілмейді. Осы қандас куәлігі былтыр 40 айынан бастап кішкене қиындықтарға ұшырап келе жатыр. Ол уақытта жаңағы мысалы үшін мен өзім келген болсам, менің осында тіке туысқаным болу керек. Менің бір фамилиядағы тіке туысқаным болу керек. Мен сол кісі арқылы қайтем осы жердің қандас куәлігін ала аламын. Қандас мәртебесін алғаннан кейін барып, ары қарай азаматтыққа мен құжат өткізе аламын. Ал қандас мәртебесін мен ала алмай тұрып, мен тікелей азаматтыққа құжат өткізе алмаймын. Жақсы, ал енді алғаш рет атамекеніне оралған қандас бауырларымыз. Мында ешкімі жоқ, туысы жоқ. Ол кісілер қайтпек. Бірақ енді елге көшіп келгісі келеді. Елге көшіп келгісі келеді әрине барлығының. Енді кейбіреулердің жаңа туысқандары бар, олар сол туысқандарының жаңа көмегіне жүгінеді, таныстарының көмегіне жүгінеді, өзімен бірге келген бір ауылдан келген кісілердің ауылдастарының көмегіне жүгінеді. Енді айту осы елін аңсап, жерін аңсап келген азаматтар өз бір жолын табады ғой негізі. Түсінікті. Енді жаңа қандас мәртебесін алу мәселе бар дедіңіз ғой. 40 қиындап кетті дедіңіз. Бұрындары қандас мәртебесін алу шақ күнде қандас мәртебесі беріледі. Қазір қателеспесем бір айдан астам уақыт күтесің. Бұрынғы уақытта және қандас мәртебесі 3 күн или 1 күнде осындай уақытта дайын болатын. Ал енді қазіргі таңда 35 жұмыс күні. 35 жұмыс күнінің арасында бізде жаңағы ол 7 апта уақытты құрайды. 7 аптада бізде жаңағы 7-8-2 күн демалыс күнін қамтығанда 14 күн, бұл жалпы 50 күнге созылып тұр ғой қазіргі уақытта. Ал 50 күн уақытта ол қандас мәртебесі ол шықса жақсы. Ол шықпай қалған жағдайда жаңа отказ береді. Кейбір құжаттар толық болмайды. Ол сразу отказ бермейді. Жаңағы ол үшін енді ол цифрлы жаңағы не ғой. Сол үшін кейбір азаматтардың паспортының уақыты өтіп кеткен, визасының уақыты өтіп кеткен жағдайлар міне осыдан келіп жатыр қазір. Түсінікті. Енді Қазақстанға келген қандастардың қоныс мәселесі қалай шешіліп жатыр бізде? Жаңағы мәртебесін алғандар, азаматтығын алғандар. Азаматтығын алғандар енді Жетісу облысында, осы Жетісу өңірін орналасып жатқан қандастар да көп. Ал енді өздерінің жаңағы үкімет жағынан белгілі көмектерін алуға мына солтүстік райондарға көшіп барып жатқан кісілер де бар. Енді ол жаққа барады, кейбір кісілер қиындыққа шыдамайды, енді ол жаққа үйрен алмай, туыс туғаны болмағаннан кейін қайтадан осында көшіп келе жатқан кісілер бар. Ал енді кейбір кісілер жаңағы азаматтықты ала алмай, ықтияр хатты ала алмай, жаңағындай визасы бітуге айналған, паспортының уақыты бітуге айналған кісілер енді амал жоқ кері қайта артына көшіп кетіп жатқан кісілер де бар қазіргі уақытта. Қайтадан Қытай еліне келген жақтарына көшіп кетіп жатқан кісілер бар. Өйткені ол жерде ол кісілердің балаларының оқуына қиын болады жағдай әрине. Ол не Қазақстанда оқи алмаса баласы, не Қытайда оқи алмаса ертең күні. Сонымен екі елде де жоқ болып қалу үшін амалсыздан жаңағы жұмыстарын бітіре алмай, сонымен қайта артына қайтып көшіп кетіп жатқан кісілер көп өтті. Өте көп қазіргі уақытта. Өте көп пе қазіргі уақытта? Яғни бұған бір үкімет тарапынан қандай да бір жеңілдіктер қарастыру керек қой, бір өзгеріс керек қой заңда. Құзіретті осы құзіретті органдардың мекемелердің тура осы жаңағы растауға қатысты кішкене жеңілдетілсе деп ойлаймыз. Бұны не үшін жаңағы тек қана осы Қытай елінен келген азаматтардың туу туралы куәлігі мен неке куәлігін ғана растайды.
жаңағы халықтың миына сыймайтында осы бұл жердегі. Ал жаңағы паспорт болсын, жеке куәлік болсын, жаңағы вакцина кінәшқалары болсын, диплом болсын, ол барлығы да Қытай елінің мемлекеттік жаңағы органдарынан беріледі ол құжаттар. Ал тек қана біздің мемлекетіміз не үшін осы екі құжатқа ғана осы растауды жолға қойып отыр? Осы халықты жаңағы қатты ойландырып тұр да қазіргі уақытта. Енді бір қандай да бір сауалдар жолдадыңыздар ма? Biz енді жаңағы министрлікке осы өзіміздің қоғамдық бірлестігінің атынан жолдап қойдық. Әлі жауабын алғанымыз жоқ. Осы жұма или келесі аптада біз сөзсіз жауап аламыз деп отырмыз. Өйткені ол кісілер 10 күнде жауап береді бізге. Енді бағана айтып кеттіңіз ғой, Жетісу облысында да қандастар келіп жатыр деп. Жалпы сырттан келген жаңағы басқа елден келген ағайындар осы Жетісу облысына келіп тұрақтала ма? Жоқ, әлде бір кездер болды ғой. Солтүстікке бірінші кезекте солтүстікке жіберіледі, 5 жыл ояқта тұру қажет, содан кейін барып басқа өңірлерге көшуілеріне рұқсат деп. Ал сонда егер бірден Жетісу облысына келіп қоныстануға бола ма қазір мысалға? Енді оны әр халықтың жаңағы әркімнің өзінің жағдайы біледі. Мен Жетісу облысында қазір бізде 5 өңірге қандас куәлігін беріп отыр. Мысалы үшін жаңағы Үшарал, Сарқан қаласы, Көксу ауданы, Текелі қаласы и Қаратал ауданы. Ал именно не үшін осы 5 өңірге ғана осы қандас куәлігін алуға рұқсат беріп отыр? Ол жағы да халықты ойландырады. Ал ол жерге барып алуға болады, алып азаматтыққа өтіп жатқан кісілер де бар. Кейбір кісілердің туысқандары бар, кейбір кісілердің туысқандары жоқ деген сияқты енді. Осының барлығы енді халықты мындай сарпалданға салып қойды. Түсінікті. Енді осы сырттан келген ағайынның жаңағы бейімделу жағы қалай болып жатыр? Қиындықтар бар ма? Әрине қиындықтар бар. Жаңағы құжаттан бөлек, мәртебе алуынан бөлек, жаңағы қандас мәртебесін алуынан бөлек. Енді ана жақтағы өмірлер басқа, мұндағы өмір басқа болды. Аха, дұрыс айтасыз оны. Енді бейімделу жағынан да өте қиын алғаш келген уақытта. Қиналады енді қазіргі таңда үкімет жағынан көптеген жеңілдіктер, жаңағы халыққа деген көмек, көмектер бар. Бірақ осы бір бейімдеу орталығын ашса деп ойлаймыз, осы Жетісу облысына әсіресе. Өйткені бізде Жетісу облысында қандастарымыз өте көп шоғырланған районның бірі осы Жетісу облысы. Осы бейімдеу орталығы болғанда мына әріп жазу. Мысалы үшін бізде ол жақта енді бұрынғы үлкен кісілер енді төте жазумен оққан, біз арабша оққанбыз мысалы үшін. Енді бізде өзімізде келіп үйрендік қой шақтың жазуын. Ал ендігі келген балалар жөннен алып айтқанда олар енді таза Қытай тілін оқып келген балалар. Ал оларда осы қазақ тілін үйрену үшін жаңағы белгілі бізде арнайы шоғырланған орталық жоқ, бейімді орталықтар жоқ. Олар қайтеді жаңағы өздерінің жеке қалталарына сүйену арқылы, өзінің жеке экономикасына сүйену арқылы жеке мұғалым жалдап үйренеді. Ол үйренбеске амал жоқ, өйткені мектепке бару үшін осы тіл оқыту орталықтар бар емес пе? Тегін үйрететін. Тегін тіл оқыту орталықтарын енді мен бір кезде білетінмін, енді қазіргі таңда енді оны бір өзге ұлт өкілдері де қазір келіп мемлекеттік тілде үйреніп көрмеппін. Енді бұрын ол тіл сарайында болған. Иә, әзірде бар, әзірде жұмыс істеп жатыр. Түсінікті. Енді осы қандастарға олардың отбасы мүшелеріне ұсынатын мемлекеттік қолдаулар шаралар қалай? Қандай қолдаулар болып жатыр жалпы? Мемлекеттік қолдаулар болғанда енді жаңағы мына мал шаруашылығын қаржылай қолдау жағынан қолдаулар өте көп, жаңағы өте төмен пайызбен несиелер алуға болады. Жаңағы малмен айналысатын кісілерге, ауыл шаруашылығымен айналысатын кісілерге де жаңағы жер егу барысында ол кісілерге де жаңағы төмен пайызды несиелер ала алады. Белгілі өзінің жаңағы жұмыс барысын көрсету арқылы. Ал енді мына кәсіптендіру жағында бизнеспен бизнесті дамыту жағында да көптеген жеңілдіктер бар, оған да көптеген үкіметтің қолдаулар бар ол жағында. Одан да игіліктеніп жатқан жаңағы өзінің бизнесін дамытып жатқан кісілер өте көп біздің келген. Жаңағы үймен қамту алғаш келгенде сондай мәселелер бар ма? Ондай мәселелер енді бізде Жетісу облысында жоқ, солтүстік райондарда бар деп естідік, енді сол жақта болу керек. Енді бізде Жетісу облысында үймен қамту деген ондай. Ал енді мына көп балалы аналар бар ғой, мемлекет тарапынан қандай жәрдем болып жатыр? Көп балалы аналарға жаңағы зейнетақысы бар ол кісілердің. Көп балалы аналарға жәрдемақы мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақылар күміс алқа, жаңағы алтын алқа көп бала деп бөлінеді. Ол енді өздерінің әрқандай жасына байланысты беріліп отырады. Енді көп баламенен үш баласы мысалы үшін Қытайда қалған, екі баласы осы жерде қалған азаматтар
барлыгын жанагы кужаттарын толуктап аркылуу өткөзүп, бурун алып отуратын, осу жанагы зейнетакы жөнүндө мисалы жаш 63 толган ер азаматтар болсун, жанагы 53 жаштагы көп балалы аналар болсун, бул кишилердин энди казиргі таңда мына Кытайдагы эңбек өтүлү sonu жанагы Кытай мемлекетинен аныктамасын алдыргандан кийин бурун жанагы нотаристтин аудармасы менен нотариал түрдө кабылдай беретин. Казиргі таңда осу көп балалы ана болсун, жанагы Кытайдагы эңбек өтүлүм болсун, барлыгына Кытайдын ырастагын талап этип отур. Түшүнүктүү. Айналып келгенде сол бир кужат кой, жанагы ырастагын кужат. Айналып келгенде сол бир кужатка тирелип тур барлыгы. Түшүнүктүү. Энди казыр мына Кытай эли менен арадагы визасы режим кандаштарыбыздын элге оролууна бир кандайдыр бир ыкпал тийгизип жатырбы? 30 күн бою кесип. Аха, визасыз режим эч кандай бир ыкпалын тийгизип турган жок, ал жакшы жагынан. Тек гана көрүү, келүү, конакка келип кетүү жанагы эки ортада сабылып жүргөндөргө гана бул тийимдүү болуп тур. Ал энди визасыз келген адамдар бизден, мемлекеттен, элимизден эч кандай ийгиликтен алмайды, тек ИИН номерди ала алмайды, ыктыяр катка да өткөзө алмайды, азаматтыкты ала алмайды. Тек гана келип кетип туускандарын көрүп жаңагы энди булай жер шалып эл көрүп кеткени болмаса, ондан эч кандай бизде ийгиликтенүү деген жок деп айтууга болот негизинен. Түшүнүктүү. Улжан ханым, арнайы убактыңызды бөлүп келгениңизге көп көп рахмет. Биздин де убактыбыз өз маанисин таякап деген. Улай болса, кымбаттуу көрөрмен, биз сиздер менен коштошпойбуз. Келеси кездешкенче сау саламатта болуңуздар.